Саламатсыз, сурдо аударма кызметте менин эсим Зарина. Здравствуйте, служба сурдо онлайн, меня зовут Зарина. Чем могу вам помочь? Тугалы естуу кабилетинен айрылган Нухра коомдук орундарда өзгелер менен карым-катнаш жасаудун кыйынга түшөтүнүн жашырмайт. 42 жаштагы келинчек өзүнө кажетти аныктама менен акпаратты алуу үчүн касына үнөмү адам эртип жүрөтүн. Ал арнайы онлайн кызметке ишке кошулгалы өз чарбамды өзүм реттей алатын болдум дейт. Справка деп эдим, 086. Бүгінде сурда онлайн қызметі Алматыда 50 нүктеде, ал еліміз бойынша 700 әлеуметтік нысанда жұмыс істейді. Бұл жоба 24 сағат бойы тікелей режимде операторлармен тегін байланысқа шығуға мүмкіндік береді. Яғни қосалқы экрандағы сурда аудармашы оператор мен тұтынушы арасындағы көпір міндетін атқарады. Сурда онлайн мүмкіндігі шектеулі және есту қабілеті нашар жандар үшін жасалған қызмет. Біз қазіргі уақыттағы еліміздегі барлық халқа қызмет көрсету орталықтарымен жұмыс істейміз. Сонымен қатар Алматыдағы емханалармен әуежайға да орнаттық. Және екі банкпен келісімге қол қойдық. Сонымен қатар дәріханалармен қаладағы әлеуметтік маңызы бар орындармен келіссөздер жүріп жатыр. Нухра Сейтжаппарованың сурда аударма қызметін тікелей гаджеттен ақ пайдалана беретін мобильді қосымшасы да бар. Яғни үшінші топтағы мүгедек дүкенге, дәріхана немесе ауруханаға барғанда онлайн аударма көмегіне жүгіне алады. Она говорит: да, мне нравится, очень удобно. Перевод осуществляется быстро и мне выгодно, говорит. Ал мына аяқ киім фабрикасында жұмыс істейтін тігіншілердің 26-сы есту қабілетінен айырылғандар. Фабрика басшыларының айтуынша, кемтар жандардың жұмысы ешкімнен кем емес. Қайта олар өз міндетіне өте жауапты дейді. Жалпы Алматыда өткен жылы мүмкіндігі шектеулі жандарға жұмыс орындарын ұйымдастыру үшін мемлекеттік бюджеттен 8 миллион теңгеден астам қаржы бөлінген. Нәтижесінде 62 адам жұмыспен қамтылды. Мына тігін цехында негізінде осы жалпы адамдардың қанша адам жұмыс жасайды, соның 10% мүмкіндігі шектеулі жандар. Оның 10% ішінде оның 7% жаңа құлағы естімейтін, сөйлей алмайтын. Оның көбісі жаңағы жұмыспен қамту орталығынан келіп бізде жұмыс жасап жатыр. Ол кісілердің толыққанды адамдардан ешқандай айырмашылығы жоқ, жұмысты жақсы жасайды. Өткен жылы Алматыда жұмыспен қамту орталығына мүмкіндігі шектеулі 1800-дей адам жүгінген. Оның 245-і тұрақты жұмысқа, ал 1000-ға жуық адам уақытша жұмысқа орналасқан. Давай сам шагай. Олеся Руденко мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған физикалық даму орталығын осыдан бір жыл бұрын ашқан. Екінші қызының денсаулығында кінәрат болған ана көптеген қиындықтарға тап болады. Ақыры өзі секілді аналар мен балаларға көмектесу мақсатында әлеуметтік жобаны қолға алыпты. Начиная от плоскостопия. Біздің орталықта жалпақ табан, сколиоздан бастап аутизм, даун ауруына шалдыққан балаларға дейін емделеді. Мұндағы құралдардың барлығы Еуропадан әкелінген. Орталықтың негізгі міндеті түрлі патологиясы бар бүлдіршіндердің 12 мүшесі сау балалармен бірдей деңгейде болуына жағдай жасау. Әлеуметтік жоба болғандықтан кейбір мүмкіндігі шектеулі және аз қамтылған отбасылардың балалармен тегін айналысамыз. Алматыда әлеуметтік маңызы бар мекемелерден бөлек кейбір демал көңіл көтеретін орындар да мүмкіндігі шектеулі жандар үшін жағдай жасаған. Соның бірі мына мейрамхана алдында орналасқан жедел сатыны айтсақ болады. Бұл лифт арқылы кез келген арбадағы адам екінші қабатқа оңай көтеріле алады. Жанат Қазымбетов бұл мейрамханаға бірінші рет келіп тұрған жоқ. Осыған дейін тойханаға арбамен кірудің еш қиындық тудырмайтынын көрген ол, бүгін банкет жасау үшін үлкен залды көруге келді. Мерейтойы болатын досы да арбаға таңылған екен. Пандусы во многих учреждениях. Көптеген орындарда мүгедектерге арналған пандустар дұрыс жасалмаған. Түсіп шығу тіпті сау адамның өзіне қиын. Ал мына мейрамханадағыдай арнайы жеделсаты біздер үшін өте ыңғайлы. Жанат соңғы кезде кемтар жандар үшін Алматыда қолайлы орындардың пайда болып жатқанын тілге тиек етті. Бірінші топ мүгедегін тек жұмыс деп қана қоймай, кедергісіз демалу мүмкіндігі болғаны қуантады. Тоғжан Жалғасбекқызы, Мұрат Тайжан, Алматы телеарнасы.